Құрметті оқушылар, ал енді келесі кезекте 5-ші тақырыптың А тобының есептерін мысал ретінде қарастырамыз. Ең алдымен 5-те 1-ші жаттығудың 1-ші есебін мысал ретінде қарастырайық. Бұл есептерді біз дәрежені дәрежелердің көбейтіндісі түрінде жазуымыз қажет. Яғни, AX-тің 7-ші дәрежесі дегенімізде дәреже берілген, бұны дәрежелердің көбейтіндісі ретінде жазуымыз қажет. Сіздер жақсы білесіздер, шаршаның сыртында тұрған 7-ші дәреже А-ға да тиісті, X-ға да тиісті. Демек, біз мұны А-ның 7-ші дәрежесі көбейтілген X-тің 7-ші дәрежесі деп дәрежелердің көбейтіндісі түрінде жаза аламыз. Немесе, 3-ші есеп. Бұл жерде де тура солай, 15-ші дәреже N-ға да M-ға да тиісті. Демек, N-ның 15-ші дәрежесі көбейтілген M-ның 15-ші дәрежесі деп дәрежелердің көбейтіндісі түрінде жаза аламыз. Немесе, 5-те 2-ші жаттығудың 1-ші есебі, бұл жерде де дәрежелердің көбейтіндісі түрінде жазуымыз қажет. 2-нің 20-ші дәрежесі көбейтілген А-ның 20-ші дәрежесі деп жазып аламыз. Тура сол сияқты 3-ші есепте де дәрежелердің көбейтіндісі түрінде жазуымыз қажет. Олай болса, 7-ші дәреже 17-тен 2-ге және С-ға тиісті. Демек, 17-тен 2-нің 7-ші дәрежесі көбейтілген С-ның 7-ші дәрежесі деп жаза аламыз. Келесі, 5-те 3-ші есеп. Бұл жерде дәрежені дәрежелердің бөліндісі түрінде жазуымыз қажет. Олай болса, сіздер жақсы білесіздер, жақшаның сыртында тұрған 3-ші дәреже А-ға да Y-ға да тиісті. Сол себепті А-ның кубы бөлінген Y-тің кубы деп жаза аламыз. Яғни, дәрежені дәрежелердің бөліндісі түрінде жазып алдық. Немесе, келесі 3-ші есептері тура осылай. К-ның 19-ші дәрежесі бөлінген С-ның 19-ші дәрежесі деп дәрежені дәрежелердің бөліндісі түрінде жаза аламыз. 5-те 4-ші жаттығуларды тура осылай, осы амалдарды орындауымыз қажет. Ең алдымен 2-нің 5-ші дәрежесі бөлінген B-ның 5-ші дәрежесі деп түрлендіріп жаза аламыз. Немесе 5-тің 11-ші дәрежесі бөлінген А-ның 11-ші дәрежесі түрінде жаза аламыз. Ал енді келесі кезекте 5-те 5-ші жаттығу. Біз бұл жерде өрнектердің көбейтіндінің дәрежесі түрінде жазуымыз қажет. Яғни, бастапқы есептерге кері амал, бұл жерде 2 дәреженің көбейтіндісі берілген, бұл жерде енді көбейтіндінің дәрежесі түрінде жазуымыз қажет. Яғни, 8-ші дәрежені шаршаның сыртына ортақ дәреже ретінде шығарған жеткілікті. 2 А бір-біріне көбейтіліп тұр, және оның 8-ші дәрежесі деп жаза аламыз. Немесе, келесі есеп. Бұл жерде де тура солай, 3-тен 1 С-ның 7-ші дәрежесі деп жаза аламыз. Ал тура осылай 7-ші есепке келетін болсақ, бұл жерде де 3 дәреже берілген. Оларды жақшаның ішіне жазып алатын болсақ, 11-ден 4 N M-нің жақшаның сыртында 11-ші дәрежесі деп көбейтіндінің дәрежесі түрінде жаза аламыз. Келесі 5-те 6-ші жаттығу. Бұл жаттығуда біз өрнекті бөлшектің дәрежесі түрінде жазуымыз қажет. Яғни 4-тің 10-ші дәрежесі бөлінген X-тің 10-ші дәрежесі деп бізде дәрежені дәрежеге бөлу өрнегі берілген. Ал енді бұны бөлшектің дәрежесі түрінде жазатын болсақ, екеуінде 10 дәреже бар. Демек 10 дәрежені жақшаның сыртына шығарып жаза аламыз. Сонда 4 бөлу x деген бөлшекті жазып аламыз. Оның 10-ші дәрежесі деп жазсақ жеткілікті. Тура осылай 3-ші есепте де z-тің 11-ші дәрежесі бөлінген 6-ның 21-ші дәрежесі. Демек бұл есепте де z бөлінген 6-ның жақшаның сыртында 21-ші дәрежесі деп жаза аламыз. Өйткені жақшаның сыртында дәреже бөлшектің алымына да бөлімінде де тиісті болады. Ал енді 5-те 7-ші есеп бұл жерде ықшамдауымыз қажет. Ықшамдау үшін ең алдымен бөлшектің алымындағы көбейтіндінің дәрежесін жақшаны ашып жазып алайық. Яғни 3 дәрежені А-ға да Б-ға да тиісті екенін көрсетіп жазайық. А-ның 3-ші дәрежесі көбейтілген Б-ның 3-ші дәрежесі деп біз жақшаны ашып алдық. Және де бөлімінде Б квадрат. А-ның 3-ші дәрежесін өзін жазып аламыз. Ал B-ның 3-ші дәрежесі бөлінген B квадрат болып тұр мына жерде. Ол кезде негіздері бірдей дәрежелерді бөлген кезде дәреже көрсеткіштері азайтылатын. 3-тен 2-ні азайтатын болсақ, B-ның 1-ші дәрежесі қалады. B-ның 1-ші дәрежесі B-ның өзіне тең, яғни 1-ші дәреже жазылмайды. Осылайша, өрнекті ықшамдап алдық. Келесі өрнек, яғни 3-ші есеп.
D көбейтілген тының 9-ші дәрежесі бөлінген тының 7-ші дәрежесі. Ең алдымен көбейтіндіні ашып алайық. Олай болса, D-ның 9-ші дәрежесі көбейтілген тының 9-ші дәрежесі деп ашып аламыз. Өйткені жақшаның сыртындағы дәреже көбейткіштердің екеуіне тиісті. Бөлінген D-ның 7-ші дәрежесі. Ең алдымен D-ның 9-ші дәрежесі бөлінген D-ның 7-ші дәрежесі. 9-дан 7-ні азайтамыз. Негіздері бірдей. Ол кезде дәреже көрсеткіштері азайтылатын. Бұл кезде D-ның 2-ші дәрежесі қалады. Және де көбейтілген D-ның 9-ші дәрежесі қалды. Тура осылай 5-ші есепті шығаратын болсақ, ең алдымен көбейткіштерді дәрежесін ашып жазып алайық. A-ның 10-ші дәрежесі көбейтілген S-ның 10-ші дәрежесі бөлінген S-ның 8-ші дәрежесі. Ең алдымен A-ның 10-ші дәрежесін өзін жазып алайық. S-ның 10-ші дәрежесі бөлінген S-ның 8-ші дәрежесі. Дәрежелері бір-біріне азайтылып, S-ның 2-ші дәрежесі қалады. Мінекей осылай біз ықшамдап жазып алдық. Немесе 5-те 8-ші жаттығуда біз өрнектерді ықшамдауымыз қажет. Олай болса, ең алдымен жақшаларды ашып, көбейткіштердің дәрежесі түрінде жазып алайық. X-тің 5-ші дәрежесін жақшаның сыртында 4-ші дәрежесі. 5-ке 4-ті көбейтетін болсақ, онда X-тің 20-ші дәрежесі болады. Енді Y-тің 6-ші дәрежесінің жақшаның сыртында 4-ші дәрежесі. 6-ға 4 көбейтетін болсақ, Y-тің 24-ші дәрежесі шығады. Бөлінген X-тің 20-ші дәрежесі және Y-тің 22-ші дәрежесін жазып аламыз. Олай болса, X-тің 20-ші дәрежелері бір-бірімен қысарып кетеді. Өйткені 20-дан 20-ға айтсақ 0 қалады, X-тің 0-ші дәрежесі 1-ге тең. Сол үшін қысартып жібереміз. Ал Y-тің 24-ші дәрежесі бөлінген Y-тің 22-ші дәрежесі, бұл жерде негіздері бірдей, және дәреже көрсеткіштері бір-біріне азайтылады. 24-тен 22-ні азайтатын болсақ, 2 қалады. Осылай біз ықшамдап алдық. Тура осылай 3-ші есепті шығаратын болсақ, ең алдымен біз жақшаны ашып жазып алайық. Жақшаның сыртындағы дәреже көрсеткіші екеуіне тиісті екенін білесіздер. X-тің 8-ші дәрежесінің жақшаның сыртында кубы, ол бізде көбейтіліп X-тің 24-ші дәрежесін береді. Ал Y-тің 4-ші дәрежесінің кубы бізде Y-тің 12-ші дәрежесін береді. Бөлінген X-тің 23-ші дәрежесі көбейтілген Y-тің 12-ші дәрежесі. Бұл жерде Y-тің 12 дәрежелерін бір-бірімен қысқартып жіберуге болады. Ал X-тің 24 дәрежесі бөлінген X-тің 23-ші дәрежесі. Бұл жерде негізі өзі жазылып, дәреже көрсеткіштері азайтылатын. 24-тен 23-ті азайтатын болсақ, 1 қалады. Біз 1-ді жазбаймыз. Сонда өрнекті ықшамдаған кезде X-тің өзі қалды.